Пүлө тұрсай, пүлө, пүлө, тұр. Пүлө. Не болды? Қуасың ба? Тұрсай. Шошып кеттің ғой. Ойбай, не болды? Қорқып кеттің ғой, қуа Жатыр дегенсің. екен ғой. Айтпақшы, Бека. Дала суық па? Беканың кетіп қалды менің досым түнде. Бекану? Қаяққа? Кетті. Сенің досың бар ғой. Сонда Иә. ауылдан әкелем деп кетіп қалды. Мақұл. Шай ішіп алайықшы. Аза мен кофе дейміз. Иә. Кофе, мофе. Зор еді. Бүгін не істейміз, қандай план? Кофе бар ма? Кофе бер. Мектеп, Тұрған? мектеп демалыс болып кетті. Тұр ғой мен. Мектеп демалыс. Не істейміз сонда? Білмеймін. Демалыс бүгін, иә? Или біз кейіннен соң барып қайтамыз ба ауылға? Сөйтейік. Күшті ғой. Мынаны тартып алайын. Бүгін қаяққа барамыз? Біз тартыла береді. Мен Ойбай. Не істейміз? Айтсаңдаршы. бүгінге қандай план сонда? Мен сурет саламын. Бірдеңке істейікші, таза ауа ма, жоспар. Жаттығу істейік, келіңдер. Жаттығу? 1, 2. 1, 2. 1, 1, 2, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дұрыс деп жатырмын ба мен? Қумашы. 1, 2, 3, 4. Басты айналдырамыз ба? Оңға. Оңға. Солға. Солға. Шапалақ. Кел мен қасыма. Сізді Мен де қол кофе ішейін. Қала қорқытып жіберемін сені. Кай. Ойбой. Кешегі салют қалып қойды ма не сенде әлі? Иә, Менде де бар. кішкене шығып қойды. Менде вот 25 қалып қойды. Көп салют алғанмын ғой. Кеттік. Нені аралап қайтайық та бүкіл нені. Қаланы. Не бар көрмедік Біл. онша қатты. Ана біздің үйіміз қалып қойып еді ғой. А, иә. Соны не істейміз, сатамыз ба? Сатып тастау керек еді соны. Қайсы үй? Ақша барлығы. Баяғыда. Ол кезде сен бар ма едің? Бар ма едің ол кезде? Мен білмеймін бәлені. Опа. Мына үйде барсың ба өзің? А, бар ғой. Я мен бармын айтпақшы, я. Біздің үйде тұратын еді ғой. Иә. Мотоциклмен, мотоциклмен, мотоциклмен. Е, мен үйімді сатып тастадым, соны білемін, сендерді білмеймін. Біз әлі сатқан жоқпыз. Оны сендердікі тұр әлі. Мен сатып тастадым әйтеуір. Мынау ма сендердің үйлері? Иә, осы еді ғой. Осы неме еді? Иә. А, иә, осы. Біз табличка жазып қойғанбыз, сатамыз, сатамыз деп. Қойдың тамағын жеп алайыншы. Розби ғой. Қараңдар, Розби? розби ғой. Розби ғой. Жабыламыз. Жабыл, жабыл. Жабыл. Жабыл, жабыл. О. Жабыл, жабыл. О, өлді. Әке жүнін. Жүн бе, тамағы ба? Жүн. Екеуін де білемін. О, мен білдім. Тамағын жеп. Жабылушный мотоцикл табылды. Жабылушный мотоцикл ма? Менікіне ұқсайды екен. Қандай? Мына жерде мотоцикл тұр ғой. Жабылушный Ие мотоцикл. ма? Жүре ма анау? Жүрмейді екен ғой. Мотор өте алмай ма? Алып кетейік та. Қалай алып кетеміз? Итеріліп. Жөніміз ғой. Итеріле ма? Итерілмейді бе? Итерілмейді. Мен сүйрейін онда Сүйре. мотоциклмен. Сен сүйреп алып келе бер, мен үйге барып қайтайын. Мен мына от алдырып көлем. Аха, от алдырып көл. Күт, мен де барам. Қаяға? Артыңнан. А, келе бер. Не істейміз? Әзизханаға көріп алайын енді, оған да сен бір менімен бірге келмейтін шығарсың. Жоқ. Айтпақшы, беті қолын жуып алайыншы. Шомылып алу керек еді кішкене. Кайф, кайф, кайф. Ойбай. Қандай күшті. Иісі кайф болсын. Мынау не еді? Бамбук ағашы ма еді, қандай еді? Ұмытып қалдым. Новый год. Болдың ба? Иә, иә. Опа, опа, опа. Зор болып қалған ғой. Опа, опа. Күшті. Ну, не істеп жатсың? Қала. Әкелдің ба? Иә, әлен әкелдім. Жөндеп жатырмын қазір. Алдыңғы Қазір баллоны бар. кішкене не істеп қалған, моторы бензин жоқ. Иіс жоқ қоя салсай. Бензин құйып жатырмын. Кәні? Әрең әкелдің бе? Иә. Тартпай ма? Тартқа көрсей, жүре ме екен? Кә, көрейін. Кә, көрейін. Жүреді екен ғой? Жүріп тұр ғой, иә? Иә. Жаңа жүр дедім, моторы. Бірақ жайлап жүреді екен. Майы бітіп жатыр ау деймін. Май емес, Дұрыс емес қазір май қойып қойдым ау деймін. Мынаны қойып көрейін. Қой. Мына жерге қойып Әкел, қояйын. алтын әкел. Ой, болды. Ішін ашып. Мына жерде дөңгелектер бар екен, соларды ауыстыру керек еді. Мынау біздің мотоциклді. Болт, болт құйдым. Құйдың ба? Енді көл, отын. Отырып көрейік. Жүріп тұр ғой, Иә. нормальный. Сатып Зор жібереміз ба? бұл. Или Сатып жіберейік. документі керек қой бірақ. Иә, бірақ документі керек. Бірақ сатып жіберсең, сатып жіберетін Не болсаң, үшін сатып бөлек жібере та? аласың. Багажын, багажын артында Иә, шетінде. багажын көрші. Документі тұр ғой. Документтері тұр ма? Кәне Иә. документ? Міне, қойдым. Ох, бля. Баллон Сатып жіберейік та. Баллон, баллон. Қаш. Шынымен де сатып жіберейік. Ой, Әкел. мен ақ қояйын. Сатып жібереміз ба? Иә, Білмеймін. Қаншаға түседі екен бұл? Төлем Зор болды. Ақша, әшейінен әшейін ақша тауып алатын болдық қой. Осы мотоциклді алып кетейік. Тауып алғанымыз Өздері жақсы болды. мотоциклдерін алып жүріңдер, сатып жібереміз. Тауып алғанымыз жақсы болды. Ойбай. Кет, кет. Мен де отырып алайын. Сен де мотоциклдің не отырсың? Кеттік. Ой. Түсіп кеттім мен. Сататын жерге барады қазір мотоцикл, Аха. машина Қай жақта сатады? деп көлік біз А, магазин алмай ма? Көлік сұрап. Сұрап көрейік. Ойбай, соғысып кеттім. Ой. Бұл жақта Бар ма? Жоқ. Жоқ па? Жоқ. Әлі жоқ па? Мотоциклім ауылға кетіп қалды. Онда алмайды ғой олар, иә? Иә. Әлде алмайды. Сиырларға сатып жібереміз бе? Нет, ата, андай телефонға мотоцикл сатамыз деп. А, иә, Инстаграм. Сен салсай фото, А, иә. әкесі телефон фотоға түсірем. Менде телефон бар бірақ. Қаш, өзім түсіремін. Қаш. Қаш. Кет. Yok, қаш. Азаматында суретші не істеп жүр? Ана мотоциклді алып жүресің бе? Қаш. Андай ауа райы, андай күнмен әдемі қылдырып түсірейін. Түсірдім. Артын түсіріп жіберейін енді. Андай информация жазып қойсай. Сосын барып, несін түсіріп жіберейін. Максималкасы 215-те. 215? Я Болды, максимальный 215 скоростьқа дейін жүреді. Болды, салып жібердім. О, болды. Енді күтейік. Моторын Иә. Моторын не дейін? 4-5 па? Білмеймін. 4-5 емес, қандай мотоцикл 4-5 болмайтын шығар. Бірақ 4-5. сондай сияқты жүреді мынау, иә? Тез Қымбат жүреді отыр. екен, біздікінен тез жүреді екен. Қымбат тұратын сияқты ғой. Қымбат тұратын сияқты сол. Қазір өзім ашамын да. Или соңғы модельдер ма? Сол же. Ашып бер. Аштым. Баллон өзгертейік. Мен баллон өзгерте білем. Өзгерте ме? Мен май қоя білемін ғой. Бірақ Мен түн батып кетті уже. Е, бірақ түнде ұйықтаймын. Ұйықтаймыз иә. Мынаны шетке қылдырып қойып ертең қояйық, май әйтпесе қойып сенікімен жатыр, май, араласып май, май. кетсе. Ертең істейік онда. Аха. Орнына қояйық. Уф, шаршап кеттім. Ой, шаршап кетті ғой. Мен де шаршап кеттім. Мә, жүн керек пе? Үйге. Розовый жүн. Жоқ, ей, жүн керек емес. Сақтап Үйге. қояйық. Сақтап қояйық. Уф, мен бөлмеме кеттім. Ұйықтаймын. Ұйықта. Ой, мына жақта екен. Жіберейін. Е, не мына жерге кофе қойып кеткен анда? Қай жерге қоясың? Қай жерге қойсам болады? Қай жерге қоясың?